Ауру адамның аш адамның есі, ақылы орында болмайды. Мастық не дегізбейді, аштық неге жегізбейді деген қазақта мақал бар. Өткен қыс аштық болды. Аштыққан адам бірінің етін бірі жегені былай тұрсын. Өлмеген тірі адамды малша ұрлап, малша шойып жеді. Қалаларда түн болса, көшеде жүруге болмады. Мезгілсіз уақытта көшеде жүрген адамдардың жылқы сияқтандырып, бұғалып салып, буындырып ұстап сойып жейтін болды. Анасы баласын етін жеуге жетті. Мұның бәрі аштық әсерінен адамның есі шығып, ақылы қалмағандығын көрсетеді. Аштық ақылын алмаса адам аң дәрежесіне жетіп, хайуандықтан асып бірін-бірін жермеді. Анасын баласын жеуге келгенде, ол ана ақылдан тұқ қалды деуге болар ма? Міне, тәні сау болса жаны сау болғандықтан сипаты. Аштықта адамның тәні азып, енді жаны да азып, есі кетіп адамгершілік жоғалып, адам хайуаннан да жаман болып өтті. Ахмет Байтұрсынұлы. Қазақстанда 1919-1922 жылдарда аштықтың бір себебі елдің бірнеше аймақтарында орын алған егіннің шықпай қалуы болды. Осы жағдайға байланысты кеңес өкіметі 1919 жылдың қаңтар айынан бастап азық-түлікті тәркілеу саясатын бастады. Бұл саясат кеңес өкіметінің 1918 жылдың 13 мамырдан бастап жүргізе бастағаны азық-түлік диктатурасына сайма-сай келген еді. Қазақстанда егіншілікпен айналысушылардың көп болмауына байланысты большевиктер қазақтың малын кәмпескілеп алуды басты мақсат етіп қойды. 1919-1922 жылдарда аштық негізінен алғанда Қазақстанның оңтүстік облыстарын шарпыды. Мал көшпелі халықтың күнкөрісін жалғыз ғана көзі. Жергілікті қазақтар желге ата дәстүрінің мал өсірумен айналысып, малдың жағдайымен жайылымыз деп көші қонып жүр өмір сүрген. Қазақ жеріне тұратын басқа ұлттар егіншілікпен де айналысатын, бірақ азық-түлік саясатынан басты мақсат етіп қазақтың малын жинау туралы жүргізілсін деген тапсырма қойылды. Қазақтан мал жинаудың түрі мен әдістерін айуандық, тағылық деген сөздерден ғана түйінуге болады. Мысалға, бір ауылға келіп мал түгел сыпырып алып кету жағдайлары жиі орын алды. Әрине, мұндайдан кейін бұл ауылдың халқының тірі қалуы мүмкін емес. Тұрар Рысұлының дерегі бойынша Түркістандағы қазан төңкерісіне еңбегі сіңген жетекшілердің бірі Иван Тоблин Түркістан орталық комитетінің мәжілісінде қырғыздар маркистік көзқараспен айтқанда экономикалық тұрғыдан әлсіз болғандықтан бәрібір өліп бітуі тиіс. Сондықтан да революция үшін аштықтан күресіп, қаражатты шашудың қажеті жоқ. Оның орнына майданды қолдау маңызды деп ашықтан ашық мәлімдеген. Рысқұловтың айтуынша аштықта өлгендердің мұсылмандардың саны орасан зор көлемде. Ол цифрларды келтірмей кеңестік көздер 1,114,000 деген жан түршігерлік цифрды келтіреді. Мәскеудің азық-түлік саясатының біздің ұлтымызға әкелген пайдасы осындай. Кеңес үкіметінің Түркістанда жүргізген отаршылдық ұлттық езгілеу саясатының куәландыратын тағы бір екі мысал. Перевоз қаласында қазіргі Қызылорда Герчот деген самодержец отыр. Герчот Иосиф Иванович Перевоз уездік советінің төрағасы. Одан түгел бір халық қырғыздар қашып көшіп кеткен. Осы көшу кезінде 1,000,000 жуық адам өлген. Бұл жайлы «Правда» газетінің 1920 жылы 20 маусымда шыққан 133 нөмірін жазған. Зиновьевич Григорий Исеевич революционер, кеңестік саяси және маркистік қайраткер. Үшінші интернационал басшысы кезіндегі шығыс халықтарының Бакуда өткен съезінде 1920 жылдың 42-де кеңес үкіметінің Түркістанда агенттері түземдік шаруаларын режетті. Олардың малын жерін тартып алды. Оларға ең төменгі сатыдағы нәсір ретінде қарайды деп мойындауға мәжбүр болған еді. Кеңес үкіметінің мұндай саясаты қазақтар тарапынан наразылық қарсылық көрсетті. Бірақ мал тартып алуға келгенде қарсылық көрсеткендері сол кездегі Правдория, яғни мал тартып алуға жіберген қарулы отряд осы атаған. Қызыл және армияның ерекше мақсаты отрядтары чон чрезвычайный отряд особенного назначения оларсыз қаталдықпен басып жазылады. Жалпы алғанда 1919-1922 жылдарда аштықтың кездерінде 1,000,000 астам қазақ аштан өлген. Сол кездегі қазақтың саны бұл шамамен 20-22% құрайды. Дегенмен қазақтың санын солқылдатып құртқан аштық 30 жылдарда орын алды. 1927 жылы өткен ВКП 15-ші съезіне КСРО-ның халық шаруашылығын дамытудың бірінші 5 жылдық жоспарын жасау жөнінде директивалар қабылданды.
Осы директивалары сәйкес, бірінші 5 жылдық жоспар жасалынып, онда Қызылорда ұжымдастыру мен индустриалды басты мақсат қойылды. Алға қойған іс-шаралар бойынша Қызылорда қуатты қорғаныс өнеркәсібін құру мақсаты қойылды. Қорғаныс өнеркәсібінің мақсаты біріншіден елдің қорғаныстық қабілетін қамтамасыз ету болса, екіншіден болашақ жылдары Еуропада көрші елдермен коммунистік экспансияны әрі қарай жалғастыру болды. Мұндай мақсат көп қаражат қажет етпеді. Ірі өндірістік кәсіпорындарды ашуға ең басты заманауи технологиялар сатып алу кеңес үкіметі ақшаны аяған жоқ. Ақшаны жинау көздері оның ауырлығын негізіне алғанда шаруаларға түсті. Тіпті қаражатты ауыл шаруашылығын өнеркәсіпке айдау деген термин ойлап шығарылды. Ауылдың тұрғындарын колхоздарға айдап әкелді. Екінші, нашар дамыған Қазақстаннан негізгі құндылық мал болатын орталықтандырылды. 20-шы жылдардың аяғы мен 30-шы жылдардың басындағы Қазақстанда кеңес үкіметі қаражат айтумен ғана тынған жоқ. Қазақтардың мал шаруашылығы көшіп қону жағдайында жүргізілген үкіметке мал шаруашылықты бақылап қолында ұстап тұру қиын болатын. Сол себептен де қазақтардың көшіп қону өмірі тоқтатып, жерге байлауға шешім қабылданды. Осы мақсатта қазақтардың малы тартылып алынып, қазақтар Қызыл армияның бөлімшелерінің және милицияның көмегімен отырықшыландыру нүктелерін колхоз ұйымдастырылып жатқан жерге айдап әкелінді. Бір жерге айдап жиналған мал саны көп болғандықтан, олар сол жердің шебін жеп қоятын, сол себептен оларды жаппай сойып тастауға мәжбүр болды. 1930 жылдың басында қазақ таласының бірін болған 40 миллион бас малдың онынан бірі ғана қалды. Нәтижесінде осы жүргізген саясаттың қазақтар жапа шекті. Себебі олар үшін күнкөрістің бірден бір көзі мал еді. Қазақтардың зорлап отырықшыландыру кіші октябрь деп аталды. Кіші октябрьдің негізгі дем берушісі, орындаушысы атты көпке мәлім патшаның отбасын атып тастауды ұйымдастырушы бірі Филипп Исаевич Калашникин. 1924 жылдың қазанынан бастап 1933 жылға дейін Қазақстан компартиясының орталық комитетінің бірінші хатшы қызметін атқарған. Оның Қазақстанда өткізген алғашқы іс-шарасы 1928 жылдың күзінде өткізген малды кәмпескілеу болды. Кәмпескеге 700 шаруа қожалығы алынып, олардан 150 мың мал басы ірі қара мал басынан айналдырғанда тәркіленеді. Бұл жердегі ірі қара мал басындағы айналдырғанда деген нені білдіреді? Бұл сталиндік статистиктердің мал басын азайтуды жасыру үшін ойлап шығарған болса керек. Статистиктердің айтуынша, бір ірі қара мал басы, мысалы, бір сиыр 2-3 шошқа немесе 10 қойға тең. Егер 15 мың ірі қара мал қойға айналдырсақ, онда әңгіме кем дегенде 1,5 миллион қой туралы айтуға тиіспіз. 700 шаруа қожалығының мүшелерінің отбасының тағдырының қаншалықты қайғылы болған жайлы айтпаста болады. Мал жоқ жерде табақ жоқ, тіршілік жоқ, қазақтардың тұратын ауылдары жаппай қырыла бастады. Тарихшы Алесенконың айтуынша, әртүрлі есептелер мен түсініктер сүйенгенде 1930 жылғы қазақ халқының құрылуы 1 миллион 840 мың адам немесе жалпы қазақтың 47 бүтін оннан бір. Солтүстік Қазақстан аймағы қазақтардың жартысының көбінен 410 бүтін оннан бір мыңнан немесе 52 бүтін оннан үш пайыздан айырылды. Батыс Қазақстан 394 бүтін оннан жеті мың немесе 45 пайыз. Оңтүстік Қазақстан 638 бүтін оннан жеті немесе 42 бүтін оннан тоғыз пайыз қазақтан айырылды. Аздау өлім орталық Қазақстандағы 22 бүтін оннан бес немесе осы аймақтың 15 бүтін оннан алты пайыздан орын алды. Бәріне ең көп құрылған республиканың шығысында қазақтар болды. Бұл жақта 379 бүтін оннан төрт мың адам немесе 1930 жылы халықтың 64 бүтін оннан пайызын құрады. Басқа халықтарында ашығын аз болған жоқ. Украиндер 200 мың 23 пайыз, өзбектер 25 мың 44 пайыз, ұйғырлар 27 мың 43 пайыз. 1931 жылда 1 миллион 30 мың адам көшіп кетті. Оның 616 мыңы қайтқан жоқ. 100 мың қазақ Қытай жағына қашты. Олардың көп көшкендігі сонша, Қытайда 1954-ші іле қазақ автономиялық округі құрылып, орталығы болып Құлжа қаласы белгіленді. Өз малын тонаудан қорғаған кәмпескеден қашқан қазақтарға Қызыл армияның әскерлері жіберіліп, өзі аштан титықтаған қазақтардың аяусыз қыруы ашаршылықтың одан ары өршітті. Кейбір ауылдар мен рулар малын сақтамақ болып көше бастағанда, олардың алдынан соңына Қызыл армия отрядтары жіберіліп, оларды басмашы бандылар ретінде жоюға, тұтқындауға бұйрық берілді. Шын мәнінде олар өз малы мен отбасы мүшелерін аштан аман қалып, мақсатында аштығы жоқ Қытай мен Ресейге көшуді ойлап, бейбіт жандар болатын.
Қытайға көшілегі тосқауы қойға шекарашылар да өз үлесінің қосып бұларға пулеметпен оқ атқан кездерде болды. Соншама болған тосқауылдар қарамастан, жүздеген мың аштықтан қашқан қазақтар ауыл-ауыл болып Қытай асты. Сөйтіп кеңес өкіметі жасаған екі ашаршылық нәтижесінде қазақтар бар болғаны 10-15 жылдың ішінде халықтың жартысынан айырылды. Әлем тарихында мұндай көлемдегі трагедия ешбір халықтың үлесінде болған емес. 1970 жылы қазақтар 1926 жылға дейінгі халық санына жетті.